Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазақстан тарихындағы маңызды тақырыптардың бірі 20-ші ғасырдың басындағы Қазақстандағы жағдай. Осы тақырыпқа біз 5 сұрақты да қараған жөн. Сіздердің көңілдеріңізді аударатын мәселе қолдарыңыздағы әлеуметтік, экономикалық және оқулық жөніндегі құжаттарды мұқият зерттеп, оны сақтау. Соның ішіндегі силабус деген документті мұқият қараңыздар. Соның ішінде барлығы жан-жақты көрсетілген. Дәріс барысында, басқа практикалық сабақтар барысында сұрақтар туындайды сөз. Ол сұрақтар жөнінде сіздер әдебиет бірінші, өздеріңіздің мектеп қабырғасынан жинаған білімдеріңіз, сонымен қатар бүгінгі сабақ беретін, дәріс оқитын, практикалық сабақ жүргізетін ағай-апайларыңыздан міндетті түрде сұрап білгендеріңіз жөн болады. Білімнің қандай шыңы мен деңгейі болмасын, оныған жету үшін ең бірінші жеке адамның талпынысы қажет. Міне осыны ескерейік. Сонымен дәріске көшейік. Тағы да қайталаймын, бүгінгі дәрісіміз Қазақстандағы тәуелсіздіктің тарихи алғы шарттары. Ұлттық мемлекет құру идеяларының кезеңдері деп аталады. Біз бұл дәрісте 5 сұраққа тоқтаймыз. Сонымен бірінші сұрақ. 20-ші ғасыр басында Қазақстандағы Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайы. Қазақстандағы өнеркәсіп орындарының қалыптасуы. Қазақ даласы Ресей империясының құрамындағы ұлттық аймақтардың бірі ретінде осы империяда болған аталған кезеңдегі жағдайлар, оқиғалар, өткір саяси әлеуметтік үдерістер біздің елімізге де тән болып табылады. Солардың бірі, бірінші сұрағымызда біздің қалыптасымыз курстағы Қазақстандағы өнеркәсіптің қалыптасуы. Сонымен ғылыми әдебиеттерге көз салатын болсақ, 20-ші ғасырдың басында Қазақстанда бірнеше аймақтарында болашақ ірі өнеркәсіп орындарының табаны қаланды. Немесе бағдарламалық негіздері анықталды деуге болады. Олардың арасында біз атауымыз керек. Әдебиеттен толығырақ қарайсыздар, және мектептен алған білімдеріңіз бар. Бұл жерде айтылатын мәселе бірінші кезектегі орталық Қазақстан, Қарағанды аймағы отын, көмір өндірісінің орындарының пайда болуы. Екінші аймақ түсті металл өндіретін аймақтар, оның кеніштерінің алғашқы жерлерінің ашыла бастауы. Бұл іске сол заманда 20-ші ғасырдың басында шетелдік капиталдар келген. Мысалы, ағылшын капиталы, Бельгия капиталы, Швейцария капиталы келген. Әрине, бүгінгі қарқында емес, дегенменен зерттеу жұмыстарын жүргізу, барлау жұмыстарын жүргізу деген сияқты мәселелер қолға алынған. Әрине, орталық империялық биліктің рұқсатыменен мемлекет аралық келісімдер бойынша. Сонымен қатар, 19-ші ғасырдың аяғы 20-ші ғасырдың басында
Қазақстанда май газ өнеркәсібінің негізгі ошақтары ашылды. Бұл жерде енді ойыңызға түсіріңіздер мектептегі оқығандарыңызды, мысалы қазіргі Атырау, бұрынғы Гуриев аймағы. Ондағы қазіргі Жылыой аймағы, Каспий теңізінің жағалауы, Дассор, Мақат, Байшонас, Ескене сияқты өндірістік елді мекендер. Міне осы жерлерде алғашқы кәсіпорындар пайда болды десек, біз артық болмас. 20-ші ғасырдың басында, 20-ші ғасырдың басында қатынас жолдары империя қолғанады. Яғни орталық биліктің шешімімен Орынбор-Ташкент темір жолының табандары төселеді. Бұл жөнінде біздер хабардармыз. Қазіргі жол Орынбор, Ақтөбе, Шалқар, Арыс, әрі қарай оңтүстігі, оңтүстік Қазақстанға қарай, ал батыс жағы бұл Орта Азиялық аймақтарға. Осы кезде Маңғыстау аймағындағы өнеркәсіп мәселелерінің кейбір көріністері болады. Оның ішінде балық шаруашылығы, балық өндірісі. Әрі қарай өздеріңіз толығырақ әдебиетін қарарсыздар, біздің уақытымыз өте шектеулі. Келесі өндіріс аймақтарының пайда болуымен қатар Қазақ ортасынан алғашқы жұмысшылар тобы қалыптасады. Жұмысшы мамандар қалыптасады. Өнеркәсіп саласының мамандары алғашқы буындары қалыптасады. Мінекі осындай қысқаша әрбай семинар сабақтарды бір толығырақ қарарсыздар, өздеріңіз әдебиетін қарарсыздар. Екінші сұрақ, қазақ халқының ұлттық қозғалысының қалыптасуы. 20-ші ғасырдың басында бүгінгі ғылыми зерттеулер, қолымызда бар әдебиеттер бойынша Қазақстанда, тағы да қайталаймын, басқа ұлттық аймақтардағы сияқты империяның қазақ зиялыларын алғашқы буындары. Олардың арасында белгілі ортамызға оқыған азаматтар, көзі ашық азаматтар, жеке фамилиялар жөнінде қазір тоқтармыз. 20-ші ғасырдың басында өнеркәсіп орындарындағы кейбір жерлердегі бас көтерулер алғашқы көріністер пайда болады. Солардың бірі орталық Қазақстандағы Успен кенішіндегі көтеріліс. Оған тағы да әдебиетке сүйенсек, сол кезде 300-ге жуық жұмысшылар қызмет атқарған. Осы бас көтеруді арнайы қоғамдық орын, немесе орыс-қырғыз одағы капиталға қарсы Қырғыз орыс одағы деген орын шығын деген, яғни басқарып отырған. Олардың ішінде нақты аты жөндері көрсетілген. Көбінесе бұл жердегі бұл қозғалыста болған орыс немесе ресейлік инженер адамдар. Әрі қарай өздері толық қарасты. 20-ші ғасырдың басында алғашқы қазақ даласындағы Қазақ зиялылар таныла бастайды. Ұлттық интеллигенция қалыптасып, өздерінің үнін көрсетеді. Олардың сол кездегі қалыптасып пайда болуы, бой көтеруі империяның орталық оқу орындарындағы тыңдаушылары болды. Солардың ішінде Санкт-Петербург қаласындағы, Мәскеу, мынау өндірісті Орал аймағындағы Екатеринбург
қазіргі Челябинск сияқты міне осы аймақтарда білім алған жастар болады. Жеке айтатын болсақ, алғашқы қазақ зиялыларының алғашқы буыны Бақытжан Қаратаев, Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсын, Міржақып Дулат, Мұхамеджан Тышбаев және басқалар. Қазақстандағы ұлттың ояну, оның санасының жетілуіне әсер еткен әрине бұқаралық баспасөз, алғашқы бұқаралық баспасөз материалдары. Осы кезде қазақ даласындағы өзіне танылған жалпы ұлттық қазақ газеті болды. 1913-1918 жылдары басындары шыққан. Оның басқарған Ахмет Байтұрсынов болған. Ол газетінде, баспасөзде қандай идея қорғалған, қандай идея насихатталған деген сұрақ болатын болса, студенттерді әдетте ойланатын, өздеріңізге мықтап ойлағаныңызға түртіп алыңыздар. Ол либералдық демократиялық бағыт. Осы жерде бізді ойландыратын екі сөздің түсінігі. Либерал, өздеріңізге түйіп алыңыздар, сұрақ қойыңыздар, кездесіп тауып аласыздар энциклопедиялардан, интернеттен. Либерал деген кім? Демократия түсінікті болып сұрау керек. Демос, кратос, немесе халықтың билігі, власть, народ. Либерал, демократиялық дегеніміз осы дейді. Бұл газетте ерекше қызмет еткен, өзінің ойыменен оны дамытқан бірінші кезекте айталатын әдебиеттегі Әлихан Бөкейханов және Міржақып Дулат және басқалар. 20-шы ғасырдың дасында, яғни 1911-15 жылдар аралығында Айқап журналы жарық шыққан. Айқап журналы. Бұл жөнінде сіздер хабардарсыздар, мектепте тарих пәнінде оған көңіл аудардыңыздар. Дегенмен толығырақ семинар сабақтарында біз ол жөнінде тоқтаймыз. Сонымен оның ұйымдастырушысы және шығарушысы болған, редактор болған, ғылыми тілмен айтқанда Мұхамеджан Сералин. Оның құрамында қызмет еткен қазақтың белгілі сіздерге зиялылары, ол Сейдалин, Қаратай, Торайғыров, Сейфуллин, Майлин және басқалар. Сіздер ізденіп, қарап, реферат дайындағанда, студенттік ізденістік түрлі конференцияларға бұларды толықтырасыздар. Тек қана бұлар емес, Қазақстанның әр аймағында, соның ішінде біздің батыс Қазақстанда, яғни Орал, Атырау, Маңғыстау аймақтарында әр саланда осындай ойшыл азаматтар болған. Келесі үлкен мәселе бұл Бірінші дүниежүзілік соғыс. Бірінші дүниежүзілік соғыс 1914 жылдың 19-ші шілдесі, немесе біздің санауымыз бүгін 1 тамызында басталған. Ресей осы соғысқа тікелей қатысады империя. Егер де империя қатысатын болса, оның құрамындағы немесе оның отарланған жерлері міндетті түрде қатысатын, ол жөнінде сіздеріңіз ойғаныңызға сап ете түскен болса керек. Сонымен соғыстың ауыртпалығын қай халық, қай аймақ болмасын, бірінші кезекте
Katar'dağı kalık kütüredi. Türde sizlerle oylap, talay, şimdi bularsa, neye bulay, degen siyaqtı. Bir şeşim kaldılsa, onun birinci ya salmağı Katar'dağı kalık katsedi. Degen mesele. Demek ki, sonuktan osu jağdayda, sonunda, ya, Kazak talasındağı, Kazak tırgındarına öte ağır bolıp tiydi. Bül soğustun. Adibitten kararsızlar, salıptardın sağını ıskeni, külümü 3-4 esi ıskeni. Kibir jüledi 14-10-15 esi ıskeni. Olay olatın basa, imperialıq bilip, salıqtı terengere jinağı ışın, otarlanğan kalıqtı kısım kalıp, olardan bərin jinağıqan ımtıladı. Осы жағдайға байланысты, патшаның 25-ші маусым 1906 жылы Бротана халықтардың өкілдерін майдан жанындағы қара жұмысқа тарту жөнінде үкім шығады. Ол бойынша тағы да сіздердің жадыларыңызға ойлап қайта түсіріп отырмын, бұрын оқыдыңыздар. Ұлттық аймақтардан 19-43 жас аралығындағы ер адамдарды майданға жіберу жөнінде үкім берілген. Осы үкім бойынша, патшаның үкімі бойынша даладан, далалық аймақтан және Түркістан аймағынан майданға 500 мың жігіттерді жіберу көрсеткен болады. Бұның да өзі халықтың наразысын туғызып, олардың бойындағы бұрын көріп жатқан қиындықтарын ашық айтуға тура келді. Міне осы себептерден, яғни жер мәселесі, ұлттық мәселе, биліктік қысымы, экономикалық қысым себептерінен Қазақ даласында ұлт азаттық қозғалыс көтерілісі өткен. Солардың аса аталатыны, ол Амангелді Иманов басқарған 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс. Бір әдебиетте көтеріліс деп атайды, екінші әдебиетте қозғалыс деп атайды. Қайсысы дұрыс, қайсысы бізге қонымды, оны тек қана ізденіс, әдебиет, оны игеріп толық түсіну арқылы біз жетуіміз мүмкін. Сондықтан да осы мәселеге де біз ойланып, мұқият қарап, қарағанымыз жөн. Бұл қозғалысты басқарғандар, революциялық, радикалды ұстанымдағы қазақ азаматтары, белгілі қазақ азаматтары әдебиетте үш ірі тұлға аталады. Олар Тұрар Рысқұлов, Әліби Жангелдин және Сәкен Сейфуллин. Кейбір басқа ұстанымда болған азаматтар болған, олар либералды демократиялық зиялы ұстанымдары. Ішінде олардың Әлихан Бөкейханов және Ахмет Бүйтбай Тұрсын. Кеңес заманында шыққан әдебиетте, кеңес заманнан кейінгі заманда шыққан әдебиетте бұл мәселенің өзі айналасында көптеген пікірталастар бар. Біздің міндетіміз осының түп шегіне жету. 1916 жылы қозғалысты басқарғандар атаған мүжін Торғай облысында Жангелдин Иманов, Орал аймағында Меңдешев Айтиев, Маңғыстау аймағында Жалау Мыңбаев, Атбасарда Майкетов, Ақмола аймағында Сәкен Сейфуллин, Жетісуда Тоқаш Богин, Әшкеев, Сырдария облысында Тұрар Рысқұл деп аталады. Ең ірі аймағы бұл қозғалыстың сіздерге белгілі, бұл
Торғай аймағы. Келесі үлкен мәселе Алаш партиясының қалыптасуы. Алаш партиясы. Осы орайда атыл керек қазақ зиялыларының және баспасөз үстінде осы кезде Алаш қозғалысы, кейін Алаш партиясы, Алаш идеясы. Şimdi bir konuşmak mesele. Alaş degenin tüpkü tüyüdü neydi? Bu tüsünük kaydan çıkan? Kanşama alaş bizge, kazaklarga, nemese türkü, jahınırak, baska Eurazi aymaqlarının tırgındarımın sastırağında. Ülken mesele, ğılımda, elde de olsa, köp degen, bunun eskenmegen, kilmegen jayttere bar. Mine osu sizlerdi. Osu kozgalıstardın barına aynalıp kelgende, adebiyetlerde mınay dep bağalanğan qarıqtın kozgalısı, sonra şimdi Kazakstan'sı. Mınanday tezis bir. Biylik basındağılar biyligin jañaşlandıra almaydı. Bukara kalk. Немесе Катарда қал. Ескіше өмір сүргісі келмейді. Орысша әдебиетте былай деген. Верхи не могут управлять по-новому, низы не хотят жить по-старому. Үлкен тезис. Кейінірек өздеріңіз интернеттен ашып бұл мәселелерді қарарсыздар. 1914 жылдың 27 ақпанында Евразия кеңістігінде, Ресей орталығында тұңғыш 20-ші ғасырдағы екінші кешірсін буржуазиялық демократиялық революция өткен. Яғни бұл жөнінде әдебиеттер өзі сұрады. 1917 жылдың наурыз сәуір айлары арасында Қазақстанда биліктің Большевиктер партиясын қолдаған, өздерінің құрған биліктің жаңа түрі қалыптасады. Яғни кеңестер. Тағы да осы жерде бізге ой келеді. Кеңестер деген кімдер? Кеңестердің алдына қойған бағдарламасы қандай? Кеңестерді қолдаған саяси партия қандай? Деген сияқты мәселе. Тағы да бір ойларыңызға түйетін осы жерде. 20-ші ғасырдың басындағы бүкіл революциялық ұмтылыстардың барлығының арласында басында болған саяси партиялар. Олардың ішінде негізінде әдебиетте аталатын, ерекше аталатын партиялар 7 партия. Солардың ішіндегі ең қуатты халық арасында соншама насихат жұмысыменен танылып белгілі болған халыққа әдебиет бойынша қарайтын болсақ жақын болған ол социал-демократтар қозғалысы. Соның ішінде большевиктер партиясы Ресей жұмысшылар социалистік партиясы РСДРП. Бұл партияның өзін негізін салушы Ульянов 1898 жылы Минск қаласында осы партияның бастаушы жұмысшылардың одағы деген ұйымның құрылтайы өтеді. Бірақ онда ешқандай құжат қабылданбайды. 1903 жылы басқа елде қуғын сүргінге байланысты бұл партияның екінші съезі құрылтайы өтеді. Екінші съезі, яғни осы съездегі бағдарламалық мәселелер жөнінде дауыс бергенде көп дауыс алған Ульянов Лениннің қолдаушылары большевик партиясы деген атау алды. Қысқаша айтқанда мүмкін ат үстінен болар. Бүгінгі тақырыбымыздың негізгі түп түйіні осы. Тағы да қайталаймын, силабусқа толығырақ қарау керек.
Одан кейін өздеріңіз, мен өздеріңіз интернет арқылы, басқа құралдар арқылы, кітапхана арқылы, әдебиетте ішінде бәрі көрсетілген, сол бойынша дайындалсын. Сұрақтарыңызды тыңдап отырмын. Сұрақ болмаса, онда осымен аяқтаймыз. Сау, саламат болыңыздар.